Қазақстанның тәуелсіздігі біреулерге аспаннан салбырап түскен олжадай көрінеді. Олай емес. Сонда 18-19 ғасырлардағы ұлт-азаттық күрестен бастап 20-ші ғасырдағы алаш зиялыларының күресі. Одан бетіндеп келіп қазақ зиялыларының 50-60 жылдардағы бас көтерулері, неміс автономиясына қарсы Қазақстанның көтерілуі және де тәуелсіздіктің алғашқы қарлығашы 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы. Осының бәрі тәуелсіздіктің жай келмеген, күреспен келгенін аңғартса керек. 1991 жылы СССР-дің ыдырауы басталды. Прибалтика республикалары ең бірінші кезекте тәуелсіздігін алып, жариялап, бөлініп, еншісін бөліп алып кетті. Одан кейін мына жаздың аяғы, күздің басы қырғыз бен өзбек бауырларымыз тәуелсіздігін жариялады. Енді тәуелсіздікті кешіктіріп жариялаған тек біз, Қазақстан Республикасы. 1991 жылы 16 желтоқсан күні Қазақстан Республикасының парламенті Қазақстан Республикасының тәуелсіздігін жариялағаны туралы хабарын берді. Хабар бергенде жай Қатардағы көп оқиғалардың бірі ретінде ғана атап өтті. Сол кезде біз үйде осы кешкі жаңалықтарды көріп отырған кезде әкем екеуміз бір-бірімізге қарадық. Әкем ашуланды. Бұл не Қатардағы оқиға ма еді? Неге жұрттан сүйінші сұрамайды? Неге бүкіл дүниежүзіне жар салмайды? Неге осыны бірінші Қатардағы жаңалық ретінде атамайды деп өкінішін, ренішін білдірді. Сол артынша 2-3-4 күннен кейін біраз газеттерге әкеміздің мақаласы да шыққан болатын осы жөнінде. Ал тәуелсіздік бүгін қазаққа не алып келді деген мәселе көтерсек, бұл егер қазіргі нарық заманында бәрі базарға сатылып өткізіліп жатқан кезде дүниенің бәрін саудаға айналдыруға болады. Саудаға түспейтін бірақ нәрсе бар. Бірақ киелі нәрсе ол қазақтың тәуелсіздігі. 21-ші ғасырға қазақ елі тәуелсіз ел болып қадам басты. Бұнда да Тәңірдің нышаны бар. Қазақтың желбіреткен көк туы мәңгі бақи желбірей берсін. Бұл үлкен бақыт. Әлемде талай халықтар бар. Олар да бақытты бақытсыз болып бөлінеді. Неге бақытсыз болады? Өйткені жер бетінде жүргенменен мемлекеттілігі жоқ, елдігі жоқ. Кейбіреулер сол мемлекеттілігін алмай жер бетінен өшіп жатқандар да бар. Оның қасында Құдайға шүкір қазақ елі 21-ші ғасырға, 3-ші мың жылдыққа тәуелсіз ел болып қадам басты. Ал енді бірінші кезекте осы тәуелсіздігімізді аялап, сақтап, қастерлей білу керек. Осы жөнінде бір нәрсені есте ұстау керек. Қазақтың мәдениеті, тілі, әдебиеті, ғылымы тек Қазақстанда дамиды. Басқа еш жерде дамымайды. Бүгінгі күні қазақтың атын дүние жүзі біледі. Халықаралық саясатта да үлкен жетістіктерге қол жеткізіп отырмыз. Осы тәуелсіздігіміз баянды болсын. Қазақтың желбіреген көк туы мәңгі бақи желбірей берсін. Ұрпақтарымыз өсіп өніп көгере берсін. Қазақтың саны өссін. Қазақтың жастары ғылымды, білімді, намысты бол, елдің дәрежесін, елдің абыройын арттыра берсін. Алла жар болсын.